Баламен лайф. Сәлем, достар. Бүгін мен өрмексаздан балапан жасаймын. Бізге сары түс керек. Сары түсті міне таңдап алдым қара түспен. Аяғын жасау керек. Енді жасаймыз. Ол үшін мен ермексазды уже екіге іліп қойдым. Бір бөлегін домалатып аламыз. Міне мен домалақ қылып жасадым. Тағы да қосамыз, кішкентай болса. Енді балапандардың көздерін жасаймыз. Ол үшін маған қара түс керек. Балапандарын жасап отырмын. Міне екінші көзі, ана бірінші көзі. Мұрны домалақ болады. Аяқтарын міне жасап отырмын. Не уже жасайын деп қойдым. Сондай болады. Міне балапан денесін жасап отырмын. Міне ермексаздан жасадым мынау екі балапаным. Балапан бидай жақсы көреді. Сол үшін бидай жасаймын. Ол үшін жасасын мынандай точка, мынандай нелер керек. Жемдерді былай істеп алайын, потом алдарына қоямын. Мен балапандарым қарны аш қалмасын. Міне жемдерді жасап отырмын, қазір берем. Қора жасаймын әрине, тоңып қалмау үшін. Жан-жағына қоямын мынау тұрған қораларды. Жабысып кетті ғой мынау пшеницалар. Енді мынандай тағы да жасыл түс аламын. Осы шеттеріне қою керек енді. Енді мен балапандарым аш қалмайды, енді тоңып қалмайды. Баламен лайф.